Бүгін Ақтөбеде ірі гипермаркет қоршауға алынып, барлық күшті құрылымдар жұмылдырылды. Бірнеше тікұшақ көктен шолып, сауда орнына баратын жолдар жабылды. Мұздай қаруланған лаңкестер тобы гипермаркетке басып кіріп, үш адамды кепілдікке алған. Оның бірі нысанның күзетшісі болса, қалған екеуі дүкенге келген қала тұрғындары. Жедел жеткен арнайы жасақ кепілге түскендерді құтқарып, қылмыскерлерді ұстады. Алдын ала әзірленген сценарий бойынша күшті құрылымдардың әскери дайындығын тексеру мақсатында өткен бұл шара туралы халыққа күні бұрын хабар таратылды. Облыстық ішкі істер департаментінің мәліметінше антитеррорлық шара жоспарға сай өткен.